Қазақстанда. Сал серлер деп, әдетте бір басына бірнеше өнер қонған, сегіз қырлы бір сырлы өзгеше дарын иелерін айтқан. Ерекше үн бояуымен. Ән биік шыңнан басталып, екпінді ағыс тәрізді төмен құлайды. Жеке дара өнерпаздығымен. Сөз бен әуенді бауластыру жолындағы бір жанның даналығының бір қыры осында жатыр. Сал серлігімен жұртқа мәлім бір жан сал.